Үйде жата бермей жұмыс істемейсің ба? Әне қарашы елдің балаларын, өзіңдей. Барлығы жұмыс істейді, сен жұмыссызсың надан. Сендей кезімізде қандай едік е біз ей? Жұмыссыз. Алло, да досым, ассалаумағалейкум. Қош, жұмыс тауып қойдың ба не? Қандай жұмыс? Үйге қағаз. Болды, болды, ол қағаз күтем онда үйде. Давай. Қандай жұмыс екен? Қалада ары бері. Yes. О, Шака. Ассалаумағалейкум, брат. Ей, уағалейкум, қалайсың досым? Денсаулығың қалай? Че там өзің қайда, не істеп, қайда жұмыс істеп жатырсың? Темір жолда ғой сол баяғы. Өзің че там не істеп жатырсың, брат? Не жұмыс істеп жатырсың осы сен? Сол бауырым, қалада ары бері ғой. Е, бизнес па сонда, брат? Иә, ары бері, сол майда шүйде тірліктер ғой, бауырым. Ары бері бері ары жүріп ары бері ары бері бері. Ей, мен шомылып аламын. Туалетке кіретіндерің болса кіріп алсыңдар. Кіресің ба туалетке? Кіресің ба? Шомылып аламын. Мура бар еді туалетте. Иә, иә. Жень, ты что там слышишь? Мура! Не берет на телефон. Бош дейсіз. Короче, погнали. Қазір 5 минут шайын алайыншы мен тез. Мура! Бош ел! Мне надоело, что ты не берешь трубку. Болды, киіп алдым, киіп алдым. Надоел этот гундеж, что ради. Давай. Бар, сиіп шық бар. Е, қоя бер ол. Поздно уж. Шықпайсың ба бағанадан бері? Айтып отыр ғой, айқайлап отыр. Быстрый, словно АМГ. Фуф, мынау ыстық. Шашар жіберді ғой. Еще мынау ұзын шаш вообще не в тему. Қазір шашымды алып тастамасам. Осылардың шаштарын алып тастаса ғой, арман жоқ. О, салам алейкум, брат. Алейкум. Қалай аламыз? Давай, Назим, қысқартып алсын деп айт. Далада жас қашан ыстықтап жүресің. Басың жеңілдейді. Давай, Назим, соберись. Шеттерін ғана ала саласыз ба? Сүт қала берсін. Да? Может, полностью алып берейін ба? Бүйтіп қырқып. Ей, жо, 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 керек. Қырқиын да? Жо, жо, жо. Зато красавчик болып жүремін. Este samba tem misto de maracatu. Жан, кеше мен подругаларыммен қыдырып қайтқам ғой. Аржан деген подругам бар еді ғой, соның жігіті соған сөз. Жан, кеше мен сабаққа барғам ғой, подругаларым айтады сондай сондай. Жан, сөйтіп сондай болды. Қош. Мә, мынау парк әдемі екен. Иә. Жан, салфеткаң бар ма? Не үшін? Аяғым кір болып қалыпты, сенің қасында әдемі жүрейін десем. Ей, салфетка алып келші. Ой, сүмелек болдың ба? Ай, болдым, болған соң сұрап тұрмын ғой, адамдар келмей босайды. Жан, мынау саған. Ой, неге әуре болдыңыз, ақшаңызды құрттық, керек емес еді ғой. Жан, мынау саған. Тоқташы, бүгін менің туған күнім емес, бүгін праздник емес. Сен бір бәле бүлдіргенсің ғой. Ай! Ей! Сол басқа қызық болған жоқ. А, Алтынай, че там вещь жинап алған сияқтысың ғой? Жан, ана қыздың фигурасын қарашы. Прям мощь екен, е? Жан, қарашы, мына қыздың мұрты сенікі сияқты екен. Ей, қатын. Привет. Привет. Вау, сен сондай бүгін әдемісің. А че, басқа күндер ше? Акс, брат, кімде пауэрбанк бар? Брат, сенде неше процент? Берші, мен телефон өліп жатыр, зарядта қойшы. Қош, брат, сен гнездоң қуат, зарядын құртасың. Берші, пожалуйста, не болды? Құртасың, брат, керек. Е, пацаны, мен өзімдікіне акс деп метка қойып қойдым. Пайдаланып қоймаңдар, менікі оригинал. Сосын заряжать етпей қалады. Блин, тағы ұмытып. Е, пацаны, телефонда отыра бересіңдер ма? Бір живой общение істейік та, демалуға келдік қой, по душам сөйлесейік та. Е, брат, сен всегда өйстіп зарядкаң бітіп қалады да, бізге әңгіме айтып жүрсің. Қойшы, брат, кетші. Блин, аккумулятор ауыстырып алу керек. Детка, быть с тобой беда, слышишь, дикий, дикий, да. Меня кроет на тебя, знаешь, дикий, дикий, даун, да. Словно дикий я, но дикий, дикий, даун. Дикий, дикий, даун, да. Дикий, дикий, даун, детка. Welcome to the candy shop.